Жүрек аускультациясы шусыз және жылы бөлмеде жүргізіледі. Пациентті вертикальді түрде немесе жатқызып тексеруге болады. Ең бірінші аускультацияның 5 нүктесі болады. Бірінші нүктесін табу үшін жүрек шын түпкісін анықтауымыз қажет. Ол 5-ші қабырға аралық бұғана орта сызығымен анықталады. Жүрек шын түпкісін таптық. Бұл жерде митральді клапан естіледі. Екінші тон әлсіз, бірінші тон айқын. Келесі екінші нүкте, ол екінші қабырға аралық төстің оң жақ сыртында аортальды клапан естіледі. Бірінші тон әлсіз, екінші тон айқын естіледі. Оған параллель үшінші нүкте өкпе артерияларының клапаны. Екінші қабырға аралық төстің сол жақ қыры. Бұл жерде бірінші тон әлсіз, екінші тон айқын естіледі. Келесі төртінші нүкте төстің семсер тәрізді өсіндісі. Бұл жерде үш жанмалы қақпақшалы клапанды естиміз. Бірінші тон анық, екінші тон әлсіз естіледі. Бесінші нүкте Боткин эрп нүктесі. Ол үшінші, төртінші қабырғалықта төстің сол жақ қырында естіледі. Бұл жерде аорта клапан естуге болады, яғни бірінші тон әлсіз, екінші тон айқын. Аускультацияны қорытындылай келе, жүрек тондары айқын, ритм дұрыс, патологиялық шулар естілмейді, жүректің жиырылу саны 76 рет минутына.